Сәлем, сәлем, достар. Эфирде Comedy Kids бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Рахым Әмина. Әмина, көңіл күйің қалай? Жақсы. Өте керемет. Менің де көңіл күйім өте жақсы, Бексұлтан. Я, Бақыт, мен сені енді таныстырайын деп жатқам. Біздің суретші досымыз Бақыт, ол болашақта танымал суретші болады. Себебі мен оны түсімде көргем. Жалпы енді түстемекші. Әмина, сен жалпы түске сенесің бе? Иә. Yeah. Сені биге алып барған кім? Анаң әлде әкең? Әкем, анам. Екеу бірде алып барды. Қазір жасың нешеде? 9-да. А, 9-да. Демек, осы жасыңнан бастап, сен бимен айналысасың? 4 жасымнан. А, 4 жасыңнан бастап айналысасың ба? Бимен? Yeah. Өте керемет. Демек, сен 5 жыл бимен айналысасың. Қалай бимен айналысасың? Қиын емес пе? Жоқ. Қандай бимен түрмен айналысасың? Заманауи бимен айналсам. Керемет, енді қазір біздің достарымыздың көбісі заманауи бимен айналса, да? И кей-поп. Кей-поп, иә? Тамаша. Олар саған несімен ұнайды? Қимылдарымен. Қимылдар, еркін қимылдайсың, иә? Сен де енді осындай биді, заманауи биді үйрететін апай ма, әлде ағай ма? Ағай. Ағайың аты кім? Алмат Игіліқұлы. Алмат ағай, иә? Алмат ағай қателескен кезде ұрыспайды. Жалпы дайындық кезінде ұрса ма? Ұрсады. Жылайсың ба сол кезде? Мен биге қатыспаймын деп жылайтын сәттерің болмай ма? А, ондай сәттер болмай ма? Мүлдем? Басында болған, қазір жоқ. А, қазір толық бимен айналысасың, иә? Енді болашақта сен биші болғың келеді ғой, иә? Иә. Біздің осы қазақ халқының ұлттық билерін әлемге танытқың келе ме? Иә. Yeah. Сен жалпы ұлттық билерді билеп тұрасың ба арасында? Иә. Yeah. Тамаша. Сол енді ұлттық биді билеген кезде қыздар бір керемет әдемі көйлектер киіп жатады, иә? Сол көйлектер ұнайды ма саған? Иә. Yeah. Ал қазір сен билейтін бидегі киім үлгілері қалай? Еркін стильдер. Оны өзің таңдайсың ба, әлде үйдегілер таңдауға көмектеседі ме? Ағай таңдайды. Да, демек сенің Алмат ағайың таңдауға көмектеседі. Енді, Әмина, сен қандай бишілерге ұқсағың келеді? Blackpink, Korean Kala-да ұқсағым келеді. Солар ғана ұнайды, иә? Неге ол тек солар ғана ұнайды? Бұлардың биі әлде басқалардан ерекше ме? Әлде шашын бояп алады ма олар? Маған билері, киімі ұнайды. Сен осы достарыңның арасында да осылай үндемей отырасың ба? Иә. Yeah. Неге? Өзім сондай ұялшақпын. Енді сондай бір қысылған кезде достарың айтпай ма саған? Сөйле деп ұрыспай ма олай? Сен демек ортаңда осылай үйреніп қалған, иә? Ал ойын ойнаған кезде ше? Маған енді өзіме көп сөйлеген ұнағандықтан ойынның да бір көп түрлері ұнайды. Себебі енді көбісінде солай ойын ойнап атып сөйлеп солай болады. Ал сенде қалай? Ойнаймыз, билейміз, сурет саламыз. Әртүрлі челлендждерді ойнаймыз. TikTok түсіресің бе? Иә. Yeah. Керемет. Көп уақытың кете ме әлеуметтік желіге, әлде аз ғана ма? Кімнің телефонымен түсіресіңдер TikTok-ты? Менің. А, өзіңнің телефоныңмен, иә? Қанша оқырманың бар? Санамадық, көп емес. Енді болашақта көп болатынына сеніміз мол. Сен солай күніге би түсіріп сала беретін болсаң, солай оқырман санда көбейе береді, иә? Yeah. Сен енді би билеген кезде өзің жеке дара билейсің ба, әлде топ болып билейсіңдер ме? Топпен бірге билейсіңдер, иә? Иә. Yeah. Топпен билеген негізі қиын ба, әлде жеке өзің билеген қиын ба? Топпен қиын, иә? Себебі кейде біреуін қателессеңдер қайта басынан жасап жатасыңдар, иә? Иә. Yeah. Топта қанша қыз бар? 6 қыз бар. Алтауың бірге билейсіңдер. Алтауымен де жақсы дос болып араласасың ба? Иә. Yeah. Есімдері кім? Амира, Аяулым, Айша, Нұрай, мен, сосын Алан, сосын Болт.
Осы кейде алтауың ұрсып қалатын кездер болмай ма? Жоқ. Қандай бірге жиналған кезде биден бөлек қандай әңгімелер айтасыңдар? Демалыс күндері шақырып ойнаймыз бірге. Ал сол 6 қызбен, 5 қызбен бірге қандай жарыстарға қатыстың? Бірге жарыстарға бардың ба, әлде енді үйреніп жатсыңдар ма? Бардым. Бірге топтармен. Ол жерде орын алдыңдар ма? Иә. Қаншаншы орын алдыңдар? Бірінші орын, Алматыда үшінші орын, face to face, битаңдау, әдемі биле, хорео, әртүрлі конкурстарға қатыстық. Жарайсың, енді алдағы уақытта одан да басқа сайыстарға қатысып, сүлделі орындар алатыныңа сеніміз мол. Енді биден бөлек сабақ. Сабағың қалай? Жақсы. Барлық сабағың бес пе? Иә. Yeah. Керемет. Енді мен білуімше сен сабақты тек берілген тапсырманы ғана нақтына қайтатын сияқтысың, иә? Тап қай сабақты жақсы оқисың? Қазақ тілі, әдебиет, жаратылыстану, жас оқырман. Яғни шығармашылық жаққа жақынсың, иә? Әдебиеттен қандай тұлғаларды білесің? Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин, Ғабит Мүсірепов. Тағы да басқа көптеген тұлғаларды білесің, иә? Енді сен солай әдеби шығармаларды көп оқысаң, сенің дүниетанымың, қиялың еркіннен көп сондай үлкен ауқымға ие болады. Сондықтан көп оқы, иә? Енді сен біздің студиямызға қонақ болғаннан кейін жаңадан бері тілге тиек етіп жатырмыз. Сен бишісің. Енді біздің студияға арнайы бір би дайындап келген шығарсың, иә? Ендеше біз бақыт екеуміз және де көрермендердің назарына сол биді ұсынсаң. Иә? Yeah. I don't wanna be wasting all my time without you. Baby, I'm waiting. Oh, I'm serving in circles. Oh, under the ocean, you got me hopeless. Tell me what you want, what you want, what you want. All you need, I can guarantee. Әмина, біздің бағдарламамызға келіп, өзіңнің өнеріңді көрсетіп, енді қанша ұялсаң да осылай еркін сұхбат беруге тырысқаныңа үлкен алғыс білдіреміз. Болашақта біздің еліміздің атын шығаратын танымал мықты биші болатыныңа сеніміз мол. Иә? Еліміздің атын шығарасың, иә? Бұйырса. Жарайсың, керемет. Енді біздің досымыз Бақыт енді саған кішігірім сыйлық дайындап қойған секілді. Иә, Бақыт? Әминаның билеген маған өте қатты ұнады. Әминаға бағдарламамыздың атынан сыйлық ретінде өзінің портретін салдым. Мінекей, табыстайтын. Осындай біздің бағдарламамыздан саған естелік қалай сурет ұнады ма? Иә. Рахмет. Керемет. Өте жақсы. Досым, егер сен де біздің бағдарламамыздың қонағы болғың келсе, видео түсіріп Instagram парақшасына салып, ең бастысы бізді белгілеуді ұмытпа. Рахмет, сіздермен бірге болған Comedy Kids бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта талантты биші Әмина. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар!